Мемлекет басшысы 2017 жылдың соңына дейін қазақ әліпбиінің латын тіліндегі нұсқасын дайындауды тапсырды. Осы тұрғыда университетте Алматы қалалық демократиялық күштер коалициясының кеңейтілген мәжілісі өтті. Сондай-ақ отырыста ауқымды жоба Экспо 2017 көрмесі туралы мақтанышпен сөз етілді. Бүгінгі талқыланған мәселелерден Қазақстанның жаңа тарихы басталады. Өздеріңіздің осы университеттің ұстаздары мен студенттері Экспо-ға қатысқан. Бұл латын графикасы әлі бекітілген жоқ. Тек қана қоғамның талқылауына ұсынылды. Жақында ғана жарық көрген 25 әріптен тұратын жаңа әліпби әлі де толықтыруларды қажет етеді. Коалиция өкілдері біршама өзгерістердің болатынын да жеткізді. Қазірде бұл нұсқаға аса көңілі толмайтындардың саны артуда. Бір әріп бір дыбыс деген принцип бар әліпби грамматологияда. Әліпби құрудың бір әріп бір дыбыс деген принцип бар. Сол принципті бағынса әліпби жақсы болады. Мен латын әліппиіне көшуге қарсы емеспін. Латын әліппиіне көшу керек, бірақ дұрыс әліпби қабылдауымыз керек. Дәліздерге қойылған университет жетістіктері мен соңғы үлгідегі роботтар қонақтардың көңілінен шықты. Робототехника бөлімі мүшелерімен құрастырылған техникалардың деңгейі жаңа сатыға көтерілген. Жалпы мен Шолпан деген робот-кетті көрсетемін. Шолпан робот-кетті ол біздің университетімізде жүреді, және осы біздің университетімізді көрсетеді. Ол жақта планшет орналасқан, сол планшет арқылы сізге керекті мәліметті білуге болады. Латын әліппиіне көшу жаңа дәуірге сай жаңғырудың символы. Екі жоба аясында түсіндірме жұмыстары тиянақты түрде жүргізілуде. Сымбат Ноғай, Балжан Алжанова, Назерке Берхан, арнайы IT жаңалықтар үшін.